Назарыңызда Алатаудан оқушылардың инновациялық шығармашылық орталығының актерлық шеберлік үйірмесінің оқушылары, жетекшісі Жорабаева Кенжегүл Ильясовна және вокал үйірмесінің жетекшілері Айгерім Битанова, сондай-ақ ағайындылар тобы. Дәл қазір орындалған алғашқы қоңырау әні алғаш рет үлкен сахнада орындалып, тұсаукесері жасалып отыр. Қошеметтеріңіз. Армысыздар, ардақты ұстаздар. Қайырлы күн, қадірлі қонақтар, аяулы ұстаздар. Добрый день, уважаемые гости. С праздником, уважаемые учителя. Бүгінгі залды нұрға бөлеп отырған сіздерге деген ыстық ықыласымызды қабыл алыңыздар. Өйткені бүгін әр жүрекке сәуле шашып, әр шәкіртке бағыт бағдар беретін, адамзаттың мәңгілік шамшырағы болған ұстаздар күні. Ендеше, Алматы қаласы білім басқармасының ұйымдастыруымен ұстазым мәңгілік жүрегімде атты мерекелік кешімізге қош келдіңіздер. Учитель – это не просто профессия, это призвание, это свет в окне, это мудрость и доброта. Ұстаз әр шәкірттің шамшырағы. Сондықтан, қадірлі ұстаздар, баршаңызды бүгінгі мерекелеріңізбен тағы да шын жүректен құттықтаймыз. Сырғалым, бүгін бізде үлкен мереке. Сен білесің ме бүгін жалпы қандай мереке екен? Әрине, Әділет аға, бүгін ұстаздарымыздың төл мерекесі. Дұрыс айтасың. Бүгінгі мереке шәкірттерін білім нәрмен сусындатып, тәлім тәрбие беріп, адамдық асыл қасиеттерді бойына тартып жүрген барша ұстаздарға арналған күн. Да, сегодня мы чествуем людей, которые открывают перед нами мир знаний и добра. Учитель – это тот, кто вкладывает сердца в учеников свет и мудрость. Ұстаз ұлы есім асыл жан. Ұрпаққа арналады бар ғұмыр, бар арман. Мерейлеріңіз үстем болып әрдайым, құтты болсын мерекеңіз аяулы жан. Ұстаз деген шуағы мол күн екен. Ұстаз деген анандай бір ұлылық. Жер бетіне шуақ шашқан бар ғалым. Ұстаздардан алған екен білімділік. Учитель – это светлый путь, что к истине ведет нас снова. Пусть ваши дни теплом цветут, а жизнь звучит, как песня новая. Учитель – сердце, доброта. Учитель – мудрость и терпение. Пусть будут счастьем все года, а труд ваш вечным вдохновением. Алталаштың игі жақсы бас қосса, төрдегі орын ұстаздығы деп Мағжан Жұмабаев мұғалім мерейін асыра айтады. Біз үшін де ата-анамыздан соң орны бөлек, жолы үлкен жан бұл әрине мұғалім. Ендеше дәл қазір сіздерге деген құрметін танытып, игі тілегін жолдау үшін сахна төріне Алматы қаласы білім басқармасының басшысы Сайфеденов Сайран Тапенұлын қошеметпен сахна төріне шақырамыз. Құрметті ұлағатты ұстаздар, сіздерді ұстаздар күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Алматы қаласының білім беру жүйесінің негізін қалап, жас ұрпаққа сапалы білім мен тәрбие бергендеріңіз үшін айрықша алғысымды білдіремін. Бүгінгі күні алматылық ұстаздар қауымының қажырлы еңбегінің арқасында білім саласы қарқынды дамып, жаңа белестерге жетіп келеді. Оқушыларымыздың жетістігі бүкіл қала ұстаздарымыздың кәсіби деңгейі мен жауапкершілігінің айғағы. Сондықтан да Алматы білімдегі көшбасшы қала. Бұл табыстар әрбір мұғалімнің үздіксіз ізденісі мен шынайы жанкештігі мен нәтижесі. Ұстаздарымыз тек білім берумен шектелмей, үнемі кәсіби тұрғыдан өсіп, жаңа әдіс тәлімдерді меңгеріп, жас буынға үлгі бола білуде. Алматы ұстаздарының еңбегін дәріптеп, жас мамандардың әлеуетін ашатын Алматы ұстазы байқауы бүгінде кәсіби шеберлікті үлкен мектебіне айналды. Жеңімпаздар
Финляндия, Сингапур, Эстония елдеріне тағылымдамадан өтіп келеді. Сонымен бірге үздік кәсіптік техникалық білім беретін ұйым және үздік орта білім беретін ұйым конкурстарының нәтижесінде білім ұйымдары Алматы қаласы әкімінің 68 миллион теңге көлеміндегі грантына ие болады. Бұл жетістіктер Алматы білімнің мәртебесін асқақтатқан айрықша табыстар. Құрметті ұстаздар, осы биік жетістіктердің төл қазығында сіздердің өлшеусіз еңбектеріңіз шәкірт жүрегіне сіңірген ілімдеріңіз бен мейірімділігіңіз жатыр. Әсіресе ардагер ұстаздарымыздың еңбегі ерекше құрметке лайық. Сіздер талай буынға білім беріп, саналы ұрпақ тәрбиелейсіздер. Халқымыздың ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға деген нақыл сөздердің өмір жолдарыңыздағы айшықтап тұрғандай. Уважаемые ветераны педагогического труда, дорогие наши коллеги, наставники, сегодня мы собрались в этом зале, чтобы от всей души поздравить вас с праздником и выразить наши самые искренние и теплые чувства. Для нас большая честь видеть тех, кто посвятил свою жизнь самому главному благородному делу – воспитанию и обучению подрастающего поколения. Ваша жизнь – это пример беззаветного служения избранному пути. Это вы своим примером увлекали молодое поколение педагогов. Выстояв в разные времена, вы не просто выполняли свою работу, а уверенно стояли у горнила обучения и воспитания, отдавая ученикам лучшие годы жизни, свою энергию, знания и душевное тепло. И хотя мы называем вас ветеранами, вы по-прежнему молодой душой. Ваша мудрость и опыт – это бесценный клад, тот компас, который помогает идти верным курсом и нам, вашим последователям и вашим ученикам. От имени всего педагогического коллектива и всех учеников нашего города хотим сказать вам спасибо. Ақ тілегіңізге рахмет, құрметті Сайран Тәпенұлы. За ваш нелегкий, нужный труд, за всех учеников и студентов, что вы вырастили, добру и мудрости их научили. От всего сердца желаем вам здоровья, самого крепкого, чтобы силы и бодрости хватало на все ваши планы и увлечения. Радости, пусть каждый день приносит приятные моменты, а ваши сердца согревают внимание и забота близких. Мира и уюта, пусть ваш дом будет полной чашей, место, где всегда ждут и любят. И, конечно, долгих лет жизни, оставайтесь такими же молодыми душой. Құрметті ұстаздар, қаламыздың білім беру жүйесін дамыту жолындағы қажырлы еңбектеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Құттықтауымызды шын жүректен қабыл алыңыздар. Мерекелеріңіз құтты болсын, зор денсаулық, баянды бақыт, шығармашылық, табыс сіздерге тілейміз. Көп рахмет ақ тілегіңізге, Сайран Тәпенұлы. Өзіңіздің қатысуыңызбен қаламыздың білім саласының дамуына үлес қосқан ұстаздарды марапаттауға рұқсат етіңіз. Еңбек ардагері медалімен марапатталады нөмірі 44-ші мектеп гимназияның ұстазы Жүнісбекова Анар Сайфиловна. Еңбек ардагері медалінің иегері Қанеке, қошеметпен сізді сахна төріне шақырамыз. Қанеке, құрметті ұстаздар, өздеріңіздің жылы лебіздеріңізді, қошеметтеріңізді аямаңыздар. Шын жүректен құттықтаймыз, марапат құтты болсын дейміз. Қошеметтеп қолдап отырыңыздар, давайте поддержим бурными громкими аплодисментами. Еңбек ардагері медалі құтты болсын. Дәл осындай еңбек ардагері медалімен Ыбырай Алтынсарин атындағы нөмірі 159 гимназиясының ұстазы Бейсекина Азигүл Нұғманова марапатталады. Анар Сайфиловна, өзіңізге арналған гүл шоқтарын қабыл алыңыз. Қошеметтеріңіз Байсекина Азигүл Нұғмановна, Ыбырай Алтынсарин атындағы нөмір 159-шы гимназия ұстазы.
Михайлова Татьяна Геннадьевна, нөмірі 90-шы мамандандырылған мектеп лицейінің ұстазы. Қанеке қошеметпен ортаға Михайлова Татьяна Геннадьевнаны шақырамыз. Нөмірі 90-шы мамандандырылған мектеп лицейі. Еңбек ардагері медалінің егері. Дәл осында еңбек ардагері медалімен Турбекова Олжан Қожамбердиевна марапатталады. Махатма Ганди атындағы нөмірі 92-ші мамандандырылған лицейінің ұстазы. Қаттырақ қол соғып отырайық. Бүгін мереке, бүгін ерекше күн. Білім беру ісінің құрметті қызметкері төс белгісімен келесідегі ұстаздар марапатталады. Алатаудан нөмір 201 мектеп гимназиясының ұстазы Құрманғалиева Кенжегүл Жұмабековна. Бостандық ауданы нөмірі 23 мектеп гимназияның ұстазы Сидорова Светлана Петровна. Дәл осына білім берушінің құрметті қызметкері төс белгісімен Қыпшақова Дариға марапаттала. Түрксіб ауданы нөмірі 59-ші мектеп гимназиясының ұстазы. Марапатыңыз құтты болсын, тағы да шын жүректен құттықтаймыз. Алмалы ауданы нөмірі 135-ші жалпы білім беретін мектептің ұстазы Асанова Гүлнара Ермековна. Білім беру ісінің құрметті қызметкері төс белгісімен марапатталады. Дәл осындай білім беру ісінің құрметті қызметкері төс белгісімен Әбілғасанова Құлкен Құлбаевна марапатталады. Жетісу ауданы нөмірі 87-ші жалпы білім беретін мектептің ұстазы. Сізді де қошеметпен сахна төріне шақырамыз. Білім беру ісінің құрметті қызметкері төс белгісімен. Наурызбай ауданы нөмір 208-ші мектеп гимназиясының ұстазы Мадигулова Шынар Сағатбековна. Білім беру ісінің құрметті қызметкері төс белгісімен марапатталады. Абырай Алтынсарин атындағы нөмірі 159-ші гимназия ұстазы Мұқанова Назерке Жакеновна марапатталады. Сізді де қошеметпен ортаға шақырамыз. Білім беру ісінің құрметті қызметкері төс белгісінің егері. Қанеке. Ұстаздар, қошемет таямаймыз. Қанеке, көңілдірек. Марапатыңыз құтты болсын дейміз тағы да. Білім беру ісінің құрметті қызметкері төс белгісімен Қалбергенова Анаргүл Елтаевна марапатталады. Келесі Абырай Алтынсарин төс белгісімен Алатау ауданы нөмірі 210-ші мектеп лицейінің ұстазы Бектаева Гүлнар Амангелдиевна марапатталады. Абырай Алтынсарин төс белгісінің егері. Абырай Алтынсарин төс белгісімен Алмалы ауданы нөмірі 134-ші лицейдің ұстазы Адилова Гүлайым Жарылқасымовна марапатталады. Қошеметтеп қолдап отырыңыздар. Абырай Алтынсарин төс белгісінің егері Адилова Гүлайым Жарылқасымовна.
Дәл осындай төс белгісімен әуезов аудан өмірі 113 мектеп гимназиясының ұстазы Сүлейменова Қымбат Қасым қызы марапатталады. Дәл осындай Ыбырай Алтынсарин төс белгісімен Бостандық ауданы Ломоносов атындағы нөмірі 38-ші Қазақстан Ресей гимназиясының ұстазы Ледовских Елена Викторовна марапатталады. Келесі марапат иесі Бостандық ауданы Мұқағали Мақатаев атындағы нөмірі 140-ші гимназия ұстазы Ысқақова Базаргүл Кемелбаевна марапатталады. Қошеметтеріңіз Базаргүл Кемелбаевна, марапатыңыз құтты болсын. Медеу ауданы нөмір 48-ші мектеп лицейдің ұстазы Мукеева Бибигуль Казбековна марапатталады. Медеу ауданы Қасыл Қатықбаев атындағы нөмірі 168-ші мектеп гимназия ұстазы Көкебаева Айгүл Кәкеновна марапатталады. Ыбырай Алтынсарин төс белгісінің егері. Қанеке ұстаздар, қошеметтеп отырайық. Бүгін мереке, тағы да шын жүректен құттықтаймыз баршаңызда. Ыбырай Алтынсарин төс белгісімен нөмірі 168-ші Қасыл Қатықбаева атындағы мектеп гимназияның ұстазы Бакенова Гүлмира Рахимбаевна марапатталады. Марапатыңызбен тағы да шын жүректен құттықтаймыз. Келесі марапат иесі Түрксіб ауданы Бабаев атындағы нөмірі 115-ші жалпы білім беретін мектептің ұстазы Сатыбалдиева Гүлнар Тойғанбековна марапатталады. Келесі марапат иесі Жетісу ауданы нөмірі 118 жалпы білім беретін мектептің ұстазы Керейбаева Ерке Өмір Серік қызы марапатталады. Нөмірі 140-ші Мұқағали Мақатаев атындағы мектеп гимназияның ұстазы Каргабаева Лязат Төлеуовна марапатталады. Тағы да барша марапат иелерін шын жүректен құттықтаймыз. Жеңісті, жемісті күндеріңіз көп болсын дейміз. Олай болса әрине сіздердің қошеметтеріңізбен баршаларыңызды ортақ суретке түсуге шақырамыз. Ал мына қошеметтің барлығы арнайы сіздер үшін. Марапат құтты болсын, ұстаздар. Еңбектеріңіз еселене берсін. Адал шәкірттеріңіз көп болсын дейміз, құрметті ұстаздар. Тағы да шын жүректен құттықтаймыз. Құрметті Сайран мырза, сізге де көп-көп рахмет, ақтілек, ақпейіліңізге. Құрметті ұстаздар, орындарыңызға жайғасуларыңызды сұраймыз. Құрметті ұстаздар, олай болса бүгінгі күн әрине сіздерге арналмақ. Құрметті ұстаздар, сіздердің әр күніңіз шәкірттеріңізге арналып келеді. Ал бүгін сіздердің еңбектеріңізді ел болып ескеретін күн. Әділет аға, сізге бір сұрағым бар еді. Айтыңызшы, ұстаз деген қандай болу керек? Өте әдемі сұрақ қойдың, Сырғауым. Мұғалім тек қана әріп танытушы ғана емес, ол дұрыс жолды бұрысынан айыра білетін, шәкіртке бағыт бағдар беретін тұлға. Қазақта айтады ғой, ұстазы жақсының ұстанымы жақсы демекші. Шынында да ұстазсыз өмірді мағыналы сүру мүмкін емес. Да, учитель – это не только источник знаний, это человек, который учит различать добро и зло, помогает найти путь в этой жизни. Учитель – это вторая мама. Совершенно верно. Учитель – это тот, кто вкладывает в сердце ученика свет, любовь и добро. Именно поэтому учитель – это самый добрый, самый умный и самый красивый человек. Ал енді ұстаздарға арналған концертімізді бастайық. На сцене танцевальный ансамбль «Ақерке».
инновационного творческого центра. Встречайте бурными аплодисментами! Қошеметпен қарсы алыңыздар, құрметті ұстаздар. Алдарыңызда өнер көрсеткен Ағырке би ансамблі қошеметтеріңіз.
асыл әке, асқар биік қыраным. Рахмет ана, сыйыңның барлық үшін рахмет ана. Әлемнің жарық үшін алтын қақпа, өзіңсің менің жұмағым. Бар мекен асқан мейірім, көңілі қандай ана деген. Мәңгі екен сенің пейілің, сәбиің болып қала берем. Өмірге қадам басқаным, өзіңнің әке өсиетің. Жолымда сенің бастауың, тұрады мәңгі қасиетің. Алғысым шексіз сіздерге. Рахмет әке, біз үшін барды бердің. Рахмет әке, үлгімсің мәңгі менің асыл әке, асқар биік қыраным. Рахмет ана, сыйыңның барлық үшін рахмет ана. Әлемнің жарық үшін алтын қақпа, өзіңсің менің жұмағым. Асқарда әкелеріміз бен аяулы аналарымызға мың алғыс. Аяулы ұстаздар, мерекелеріңіз құтты болсын. Қанеке бір қошеметтеп қойыңыздар. Ай күнім аспан айналам, нұрын шашады келген таңда. Байлығым бағым таймаған, биікпін мен сендер барда. Алғысым шексіз сіздерге. Рахмет әке, біз үшін барды бердің. Рахмет әке, үлгімсің мәңгі менің асыл әке, асқар биік қыраным. Рахмет ана, сыйыңның барлық үшін рахмет ана. Әлемнің жарық үшін алтын қақпа, өзіңсің менің жұмағым. Көп рахмет. Аман болыңыздар. Алғаш рет оятқансың санамды, алғаш рет ұстатқансың қаламды. Сол үшін де мәңгі сыйлап өтермін, түсіндірген жақсы менен жаманды. Ұстаз бізді білім беріп өсірген, қатемізді әр қашанда кешірген. Өмір жолы қиын жол деп әрдайым тәрбиелеп, ақылды қып өсірген. Ұстаздарға ешбір адам жетпейді, ұстаз бізден еш жамандық күтпейді. Білім беріп, бұл өмірге жетелеген, ұстаздарым мәңгі естен кетпейді. Ұстаздарым мұңаймаңдар ешқашан, мәз мейрам боп қуаныңдар әрқашан. Ұстаздарды құрметтейміз мәңгілік, тұр бейнесі жүрегімде жаңғырып. Ұстаз болу жүректің батырлығы, ұстаз болу сезімнің ақындығы, ұстаз болу мінездің күн шуағы, азбайтұғын адамның алтындығы. Жан жоуы жүректерге нәр берер, парасаты биік тауға тенелер. Ізгілігі мәңгі бақи сақталар, жақсылығы ұрпақтарға шам болар. Ұстаз деген жарық күні ғаламның, ұстаз деген анасы ол адамның. Бүкіл әлем мойындайды еңбегін, сен де одан адам болып жаралдың. Ұстазыңды түсінген сен тереңнен,
бірге қарай өрлесе, ол да бірге қуанышқа кенелген. Сол арқылы сен де өмірді жалғадың. Ізгі із қой ұстаз тілің алғаның. Мақтау алсаң ұстаздардың алдында, ол өзіңнің орындалған арманың. Ұстаз сөзін айтып жүрдік ән қылып, одан басқа жүрген кім бар жанды қып? Ұстаз деген ұлылардың ұлысы, қасиеті бас иелік мәңгілік. Ғұлама білгіш ғалымнан, оқушы жас жалыннан. Мархабатты ойшылдан, мал өсірген қойшыдан. Жазушыдан, ақыннан, ғарышкерден, батырдан. Өнер асқан актерден, ырыс қазған шахтерден. Мың бұралған бейшіден, ой тербеткен күйшіден. Оқыған жас кәріден, оқушының бәрінен, ұстаздарға мың алғыс. Құрметті ұстаздар, кешіміздер қарай жалғастырамыз. Қарсы алыңыздар, сахнада шыңдау балалар хоры. Арнайы сіздер үшін. Қабыл алыңыздар. Спасибо вам от взрослых и детей за то, что мир открыл нам заветный.
санам уақыт табатын жанам бақыт балалық ұяның қаралығыш қиялың еске алып тербелемін жұлдызым көгімнің бақытым өмірінің аңсаумен мен келемін сағыныш ай сағыныш ай сенде бір арман сенде бір жалған сағыныш ай сағыныш ай сенімен бірге толқиды жаным менің сағындым сағым жолдар өттің ауағып жолдар баладай алаңсыз баянды баянсыз тағдырға бағынумен оралып кел алмай достарды көре алмай күн кештім сағынумен сағыныш ай сенде бір арман сенде бір жалған сағыныш ай сенімен бірге толқиды жаным менің сағындым сағым күндер сағынсам жаным гүлдер өмірдің көшімен мен бәлкім кешігем сағынып кеш қалармын балалық көктемім қамығып өткенің аңсаумен еске алармын сағыныш ай сенде бір арман сенде бір жалған сағыныш ай сенімен бірге толқиды жаным менің Сахнада Тайкенов Манас Саяхатұлы.
День учителя. День, когда мы говорим спасибо людям, которые поставили свою жизнь посвятили свою жизнь самому благородному делу, воспитанию и обучению детей. Совершенно верно. Айгерим апай, а я вот подумал, а кто важнее? Космонавт, врач, писатель или учитель? О, Умар, это легко. Без учителя не будет ни космонавта, ни писателя, ни врача. Учитель стоит у истоков каждой профессии. Точно! Получается, учитель – это человек, от которого начинается все. Да, и именно поэтому профессия учителя считается самой почетной и самой трудной. Учитель вкладывает в нас не только знания, но и частичку своего сердца. Учитель – это пример доброты, терпения, мудрости. Вы словно свеча, сгораете сами, но освещаете путь своим ученикам. Сегодня мы хотим сказать вам, дорогие учителя, спасибо за каждую улыбку, за каждый урок, за каждое доброе слово. А теперь в честь вашего праздника вас ждут творческие подарки от учеников. Встречайте на сцене лауреат первой степени городского хорового конкурса «Юный музыкант», лауреат первой степени на международном хоровом конкурсе «Я стар», Италия, Россия, гран-при на международном конкурсе «Ташкент Мюзик», Республика Узбекистан, город Ташкент, старший хор «Алем» детской музыкальной школы номер 10 города Алматы, художественный руководитель и дирижер Миронова Галина Владимировна, концертмейстер Делеска Дарья Андреевна. Ваши аплодисменты.
құрметті ұстаздар, бүгінгі келіп жеткен төл мерекелеріңіз құтты болсын. Әрдайым еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Осындай әдемі ән сіздерге арналады. Қабыл алыңыздар. Алайын
Бақыт Нұрғызы, қошеметтеріңіз. Тыңдаған көңілдегі толғамымды, сынаған тәрбием мен талғамымды, өмірдің маған сыйы деп білемін. Өзіңдей жанға шәкірт болғанымды, табылған балапан ем ұядағы, қырандай жетілдірдің қиядағы, ұстазға деген ыстық сағынышым, бір әнге қалай ғана сыя алады. Ұстазым менің қамқорым едің, баулыған осы өнерге, жүрегін дархан өзіңнің арқан, биікке шықсам егерде. Өтердің мен білмейтін қатпаларын, жаныма сіңіргенше тоқталмадым. Алдымнан шықты бүгін қолын бұлғап, қанша жыл қиялдаған таңдарым. Ұстазым менің қамқорым едің, баулыған осы өнерге, жүрегін дархан өзіңнің арқан, биікке шықсам егерде. Ұстазым менің қамқорым едің, баулыған осы өнерге, жүрегін дархан өзіңнің арқан, биікке шықсам егерде. Ұстазым менің қамқорым едің, баулыған осы өнерге, жүрегін дархан өзіңнің арқан, биікке шықсам егерде. Қошеметтеріңіз Тамсан вокалдық тобы.
үлгілі вокалды хор ансамблі. Бұл өмірдің заңы қатал, сан сүрін тұрсаң құлатар. Неге олай бір ауызы жұбатады, жұбатып ап жылатады. Неге олай, о, неге олай. Махаббатқа толы бұл өмірдің жолы, таусылмас өмір сынағы, таусылмас сансыз сұрағы. Өмір, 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 өмір өткінші, шаттық пен мұңнан тұрады. Жырып ақ пен ала, жарасады ақ пен қара. Неге олай, неге олай. Жалыну бар, жабығу бар, кейде шексіз сағыну бар. Неге олай, о, неге олай. Махаббатқа толы адамзаттың жолы, тағдырлар қатал болса да, бақытты жандар қаншама. Өмір, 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 өмір өткінші, жалында жана шашылма. Сүрінбе, құлама, бұл өмірде бәрі де өтпелі. Күлдейді көңілі, көктемі мұңайма, мұңайма. Тағдырына келсе де сынақ, бақытсыздық емес ол құлама. Бұл өмірде бәрі де өтпелі. Күлімдейді көңілдің көктемі. Мұңайма, мұңайма. Тағдырыңнан келсе де сынақ, бақытсыздық емес ол бірақ. Рахмет. Құрметті ұстаздар қауымы, бүгінгі күн тек қана өздеріңізге арналады. Тағы да мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Бірінші, екінші, үшінші, төртінші, бесінші, мәссаған, алтыншы. Сырғалым, что ты там считаешь? Мен мектеп бітіргенше қанша кітап оқып, қанша дәптер толтырып, қанша есеп шығару керек екен деп есептеп келе жатырмын. Есепте шаршап кеттім. Сырғалым, не переживай. Учиться это ведь не наказание, а приключение. Ну, иногда, когда учитель ставит двойку, это приключение превращается в настоящий триллер. Енді ұстаздарымыз кейде қатал көрінгенімен, бәрбірде жүректері өте мейірімге толы, ақ пейілді жандар ғой. Иә, кейде қатты ұрса да, жүректерінде бізге деген махаббаттары бар. Әйтпесе біздің қылықтарымызға қалай шыдар еді? Верно сказано. Учитель – это тот, кто может одновременно быть строгим и добрым.
А еще этот человек, который видит в каждом ребенке будущего космонавта, врача, писателя и инженера. Я, расыменде ұстаз Шамшырақ ол қараңғы түнде жол көрсететін жарық іспеттес. Мінекей алдарыңызда талай жыл ғұмырын ұрпақ тәрбиесіне арнаған. Сән шәкірттің жүрегінде шамшырақ болған, білімнің биік шыңына жетілген қаншама ардагер ұстаздар отыр. Олардың әрқайсысы мектептің тарихы, ұлттың мақтанышы. Бүгінгі мерекеде сіздердің еңбектеріңізге бас иіп тағы да алғыс білдіреміз. Біз ертеңгі жарқын күнге сенеміз. Еңбектенсек жалқаулықты жеңеміз. Жақсы оқып білім алып себебі үздік елдер қатарына енеміз. Олай болса, құрметті ұстаздар, қарсы алыңыздар. Алатау ауданы Бөбекжай балабақшаларының бүлдіршіндері және әнші осы шығармашылық орталығының директорының орынбасары Битанова Айгерім шәкірті Айбар Нұрланұлы. Арнайы сіздер үшін қабыл алыңыздар.
Қыздарыңыз өнер көрсеткен Алатау ауданы Бөбекжай балабақшасының бүлдіршіндері. Қанекей қошеметтеріңіз, құрметті ұстаздар. Барлығы арнайы сіздер үшін. Құрметті ұстаздар, бұл мерекелік сәт сіздердің еңбектеріңізді дәріптеп, шәкірт жүрегіне шыққан алғыс пен ыстық ықыласқа арналды. Дорогие учителя, сегодня мы еще раз убедились, что ваш труд – это настоящая миссия, которая делает мир светлее и добрее. Спасибо вам за ваше терпение, мудрость и любовь. Бүгінгі мерекеде баршаңызға зор денсаулық, ұзақ ғұмыр, толағай табыс тілейміз. Пусть ваши сердца никогда не устают дарить тепло ученикам. Пусть ваши глаза всегда светятся гордостью за их успехи. С праздником, дорогие наши учителя! Тағда мерекелеріңіз құтты болсын. Аяулы да қымбатты ұстаздар, бүгінгі біздің мерекелік кешіміз өз мәресіне келіп жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сіздермен бүгін кеш жүргізген белгілі диктор, жүргізуші Әділет, қошеметтеріңіз. Болмаған балалық шақ киносының кішкентай ғана актрисасы Сырғалым және өзіміздің оқушымыз Омар. Сондай-ақ Битанова Айгерім арнайы сіздер үшін қошеметтеріңіз.